Ораза айына дайындықты қазірден бастап кеткен жөн. Бір жыл ішінде қандай күнәлер жасадың, қандай сауаптардан құр қалдың? Бәрін саралап, електен өткізіп, өз-өзімізге бір сәт есеп беруіміз керек. Сонда ғана жаңа Рамазанға сақадай сай болып кіреміз. Ал айлардың султаны болған осынау қасиетті айға әзірліксіз ену нендей өкініш? Бір адам үйіне ұзақтан келмей кеткен қонағын күткен кезде үйін тазалап, бүкіл жұмысын тастап, дайындыққа кіріседі. Демек, Рамазан айында дәл солай, 11 айдың султаны болғаннан кейін біз рухани жақтан дайындық жасауымыз керек. Тақуалығымызды арттырып, жалпы бұрын істемеген істеріміз, яғни күнәлі болса, солардан Аллаһтан кешірім тілеп тәубе етуіміз керек. Харамға қараған көздеріміз болса, ол үшін де Аллаһтан кешірім сұрап, қолымызбен қандай да бір харам істі істеп қойған болса, оның барлығын кешірім тілеп, Аллаһқа тәубе етуіміз керек. Қазірден бастап ниет ету. Рамазан құлшылығына ережеп және Шағбан айынан бастап ниеттенгеніміз жөн. Алдын ала ниет етпей, ешбір амал қабыл болмайтыны белгілі. Рамазанға шынайы ниет еткен соң, 30 күн оразаға қатысты үкімдерді ақырында игере бастаймыз. Шағбан айында адай көп ораза ұстаған көрмедім. Сахабалар. Және ережеп Шағбан айларында Алла елшісі кейде ораза ұстайтын, кейде ұстамайтын. Сондықтан да осы ережеп Шағбан айлары бұл қасиетті ай болса мынау себебі. Ережеп Шағбан айлары біз Алла тағала өзінің пендесін жақсы көргендік. Жақсы көреді, мейірімді, кешірімді, рахымды Алла бізге не дейді? Әрі бізге ережеп Шағбан айында, Рамазан айында ораза қиналмай ұстауымызға міне ережеп пен Шағбан айында сол өзіміздің денсаулығымызды, асқазанымызды соған реттейді екенбіз. Міне Рамазан айын сол кезде біз неге қиналмай кіреміз? Рамазан айын жаңағы 30 күн оразаны біз өйткені дайындалып келдік қой. Ережеп айында ұстадық. Шағбан айында ұстадық, ораза айында пендесі еш қиналмайды екен. Нәпсіні тақуалыққа тәрбиелеу. Қазірден бастап, өз нәпсімізге бір үңіліп қарасақ жақсы болады. Алладан шын қорқып жүрміз бе? Оның бұйрықтары мен тиімдарына өз деңгейінде мән бердік пе? Өйткені, Рамазан тақуалықты одан әрі арттыруға мүмкіндік беретін ай. Құдайдан қорқа білу мүминге міндет. Рамазан дайындықтарының бірінші ең бірінші ниетті түзуіміз керек. Өйткені ниет болмай ешқандай ғибадат, құлшылық дұрыс болмайды. Осы тұста айтып кетуім керек, кейбіреулер денсаулығын түзейді, не болмаса формамды дұрыстап алатын болдым деген секілді әлі қоғамның арасында кездесіп жатады. Ондай болса ол тек сол жаңағы сол үшін ораза ұстаған болады. Тек қана су ішпейді, немесе жаңағы тамақ ішпейді. Сол үшін ғана ораза ұстаған болады. А сол үшін ол Рамазанға дайындық ниетіміз Алла үшін болу керек. Суды да ішпесек те, тамақты да жемесек, бір Алла үшін нәпсімізді тәрбиелеу болу керек. Екіншіден осы тақуалымызды көбірек арттыруымыз керек. Әлбетте бұл Рамазан айы тақуалығы, тақуалықты одан да көбірек. Ол тақуалықты қалай арттырамыз? Ол намазбенен. Мүмкіндігінше мешітте жамаатпен оқып, уағыздарды тыңдап, Құран оқумен өткізуіміз керек. Мысалы, Рамазан айының өзі біздердің мына тақуалыққа жеткізетін ай деген. Алла Субхана тағала Құран аятында осы ораза жайында айтқан кезінде, әлбетте сендер тақуалыққа жетесіңдер. Тақуалыққа жетесіңдер. Яғни тақуалықтың өзі Алла сүйетін ең үлкен амал. Мұсылманның тіршіліктегі мақсаты өзін шынықтыру, нәпсісін ұстау, өзін тәрбиелеу, білім алудың бүкіл мақсатының барлығы не? Ол тақуалыққа жету. Олай болатын болса, сол тақуалыққа жетудің бірден бір себептерінің бірі осы Рамазан. Туыстық қарым қатынасты нығайту. Қазірден бастап туыстарымызбен арадағы байланысымызды одан әрі нығайта түскеніміз жөн. Ағайынмен арадағы нәзік байланысты үзіп алудан сақтану да Рамазанға әзірліктің бір түріне жатады. Ораза айы айрықша қошлық ету айы болғандықтан бұл іске де айрықша мән беріп, қазірден бастап бауырларымызбен ара қатынасымыз қандай?
Соған мән беріп қоюымыз қажет. Тақуалық айы, Рамазан айы. Сол Аллаға-ның разылығына жету үшін, тақуалыққа жету үшін осы біз Рамазан айында Алла Тағала парыз еткен Рамазан айында ораза ұстаймыз. Ал сол Рамазан айының алдындағы ай Шағып ай, оның алдындағы ай Раджаб, ол қасиетті айлардың бірі. Ал сол Раджаб айы менен Рамазан айының ортасындағы Шағбан айында Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы Рамазан айынан кейінгі оразаны ең көп ұстайтын ай ол Шағбан айы еді деген Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жұбайлары. Пайғамбарымыз ең көп ораза ұстайтын, нәфіл ораза ұстайтын ай осы Шағбан айы болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұның себептерін бірлерінде өзі түсіндіріп айтқан кезде Раджаб айы өзі қасиетті ай. Рамазан айы ең ұлық берекелі ай. Сол екі айдың ортасындағы Шағбан айын көпшілік кісілер ескерусіз қалдырады. Көп ескермейді. Деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол айда көп ораза ұстайтын болған. Ағайын туысты ұмытпай, олармен қарым-қатынас жасап, түзелуіміз керек. Өйткені Құранда бір емес екі жерде ағайын туыспен қарым-қатынас үзілгенге Алла Тағала лағнет етіп қойған. Сол үшін олардыға да барып, сәлемді алуымыз керек. Мәселен ки, адамгершілік деген қағида бар, және имандылық деген қағида бар. Адамгершілік деген бұл бір нәрсені берсеңіз, оның қайтарымы болады. Яғни оған бір нәрсені күтесіз деген. Ал имандылық ол адам сіз бересіз, бірақ ол екінші адамның сол берген адам үшін күтпейсіз. Яғни бермесе де сіз бере бересіз. Имандылықтың адамгершіліктен жоғары тұрады осы. Сол үшін ағайын туыста біз қамқорласып, оларға жәрдемші болу мұсылманның бірінші сипаттарының бірі. Жаңа Рамазанға қарызсыз кіру. Рамазанға аяқ баспастан бұрын қазірден бастап кішкене ой жүгірткеніміз жөн. Өткен оразаны түгел тұтып бедік, есімізге түсіріп көрелік. Мүмкін бір-екі күнін үзірлі себептермен тұталмай қалған болармыз. Ұмытып, қазасын өтемей жүрген шығармыз. Осы Рамазанға қарыз болмай кіргеніміз жөн. Ол үшін өткен жылдан қалған оразаларыңның күнін толықтыруда ойланайық. Адам бір ай болып өз нәпсін тыяды. Барлық нәрсені тыяды. Өткен Алла елшісі Рамазан айы бұл тек қана ішіп жүрден тыйылу емес деген екен. Бұл артық сөз айтудан, балағат, ғайбат, өтірік деген нәрселерден тыйылу деген сөз екен. Демек Рамазан ол адамның нәпсін тәрбиелейтін ай екен. Адамды бір былайша айтқанда бір ай бойы тәрбиелейтін бір үлкен рухани мектеп деп санаймын. Шындығында Рамазан айында адам өзінің нәпсін тыйып, Алладан қорқып, сауабын үміт етіп оразасын тұтатын болса, әрине міндетті түрде оның иншалла оның сауабын көреді. Өйткені Алла Тағала не деді? Ораза мен үшін, әр оның қарымтасын сауабын мен беремін деді Алла Тағала.